Ақтөбеде спортшы балалардың қатысуымен болған жол апатына қатысты сот үкімі шықты. Адам өліміне себепкер болған көлік жүргізушісі 2,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Оқиға былтыр 90 айында болды. Темір ауданынан Ақтөбедегі волейбол жарысына балаларды апара жатқан көлік жолда аударылып, бір бала көз жұмған. 8 адам түрлі дене жарақатымен ауруханаға түсті. Айыпталушы сотта кінәсін толық мойындады. Ол бұған дейін жәбірленушілерге келтірілген моральдық зиянды өтеді. Сот үкіметті Нұрбек Айбекұлы Жұмекешев Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 345-ші бабының 3-бөлігі 3-бөлігінде көрсетілген қылмыстық жасаған үшін кінәлі деп танылсын. Оған 5 жылға көлік құралын жүргізу құқығынан айырып, 2 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жазасын қылмыстық атқару жүйесін қалыптастыру барынша төмен мекемесінде өтеу белгіленсін.